кеніші қазағымның қарағанды. Осыдан 80 жыл бұрын Қарағанды қаласының еңбекшілер депутаттар кеңесінің 1944 жылғы 3 тамызының шешімімен, яғни нөмір 3 орта ерлер мектебі Қарағанды қаласында ашылды. Мектептің алғашқы басшылары болып Леонид Герман мен Павел Цай тағайындалды. Бұл алғашқы яғни басшылары. 1948 жылдан бастап нөмір 3 орта мектептің басшысы болып қоғамтанушы, тарихшы, қазір еңбек ардагері, яғни Лев Наумович Аграновский басқарды. Мектептің алғашқы ғимараты бүгінгі таңда Қарағанды қаласының Сейфуллин көшесінде орналасқан педагогтарды қайта даярлау институтының, яғни ғимаратында ең алғаш сол жерде мектеп ашылған. Ол кезде бұл ғимарат әскери дайындық институты болған. Содан кейін 3-ші мектеп біраз жылдардан кейін бүгінгі күні Абдразақ мектебінің ғимаратында жұмысын жалғастырған. 1923 жылдан бастап қазіргі Нұрсұлтан Назарбаев даңғылындағы 25-ші үйдегі ғимаратта, яғни нөмір 3-ші гимназия мектебі болып жұмысын жүргізіп отыр. 1953-54 оқу жылында нөмір 3-ші орта мектебі Қарағанды қаласындағы кезінде Бейбітшілік бульвары 25 мекен жайында орналасқан ғимаратқа көшіп келеді. Бүгінгі таңда бұл көше Назарбаев даңғылы деп аталады. Бұл ғимаратқа келгеннен бастап, яғни қыз балаларға да, ұл балаларға да мектеп өзінің есігін айқара ашты. Осыған дейін 3-ші орта ерлер мектебі болса, 53-ші жылдан бастап қыз балаларға да оқуға, білім алуға мүмкіндік болды. Бұл, яғни мектептің ең басында 3 қабатты ғимарат болған, кейін 4-ші қабаты салынды. 2 жыл өте оның оң жақ, жаңағы сол жақ қанатынан тағы да 3 қабат көтеріліп, бүгінгі күнде 4 қабатты әдемі ғимараттардың біріне айналды. Лев Наумович басқарып отырған кезде жалпы білім беру жүйесінде бірқатар өзгерістер, бірқатар жетістіктер болды. 1955-56 оқу жылдарында, яғни нөмір 3-ші орта мектеп политехникалық бағытта өзінің жұмысын бастайды. Яғни жаңа жоспарлар, жаңа бағдарламаларды жүзеге асыру алдыға мақсат етіліп қойылады. Бұған яғни басшылықтың бастамасымен бірқатар білікті мамандар тартылады. 60-70 жылдары нөмір 3-ші орта мектеп, яғни республикада теңдесі жоқ мектептердің біріне айналады. 1960 жылы мектеп базасында оқу өндірістік цехтар ашылады. Осы оқу өндірістік цехтарда жоғарғы сынып оқушылары, яғни білім алады. Бұл жерде атап өтетін, яғни оқушылар қосымша, яғни біліммен қамтамасыз етіледі. Осы цехтарда білікті мамандардың жетекшілігімен Қарағанды, яғни Тау-кен машина зауытының бірлестігі, жаңағы политехникалық университеттердің тапсырыстары орындалады. Тау-кен жұмыс орындарына керекті қажетті бөлшектер өндіріледі. Өзгерісіміз 60-70 жылдар аралығында айттым, жаңа теңдесі жоқ мектепке айналады деген осы. Бұрынғы кезде мысалы УПК деген болды ғой, білесіз бе, мектептерде? 100-ші мектепте де болған. Солардың бірі болған, бірақ бұл жерде, яғни конкрет нақты жаңағындай Тау-кен зауыттарға, фабрикаларға керекті бөлшектерді дайындап әзірлеп жіберіп отырған ғой. Тапсырыстар әжептәуір, яғни цех болған. Осы цехта, яғни білім алған жаңағы оқушылар аттестатпен бірге сондай біліктілік маман болып, маман егер болып шыққан. 67-ші жылдан бастап, яғни физика, математика, электрониканы тереңдететін сыныптар ашылған. Бұл сыныптарды бітірген оқушылар, түлектеріміз, яғни Мәскеу, Новосибирск, Ленинград,
Томск сияқты қалалардың жоғарғы, яғни вуздарына толықта 100%-дық кепілдікпен грант иегерлері атанған. 1989 жылдан бастап мектеп ағылшын тереңдету жүйесіне көшеді. Бұл кезде директор болып Ольга Владимировна Работегова жұмыс атқарған. Ең алдымен 5-ші сыныптан бастап тереңдетілген ағылшын курстары қосылса, 1993 жылдан бастап 1-ші сыныптан бастап тереңдетілген ағылшын тілі сабақтары жүргізілді. Яғни бұның алғашқы бастамасын, оның жоспарын, бағдарламасын дайындаған Лабынцева Людмила Николаевна. Ол кезде директордың оқуысы жөндегі менгерушісі болған. Және осы ағылшын кафедрасының бірлестігінің менгерушісі болып жұмыс атқарған. 2005 жылы гимназия мәртебесіне ие болды. Яғни лингвистикалық тұжырымдаманы сәтті қорғап, лингвистикалық бағытта жұмыс жасады. Оның алғашқы, яғни бастамасын жүзеге асыруға көп еңбек еткен Ольга Владимировна Работегова автор болып келеді. 2008 жылы, яғни гимназияда мемлекеттік тілде оқытатын сыныптар ашылды. Сол жылы қаламызда бірталай білім саласында өзгерістер енеді. Оның ішінде Нұрмахов атындағы мектеп, дарынды балаларға арналған мектеп болып, мамандандырылған мектеп болып ауысқаннан кейін бастауыш сыныптарын таратады. Сол бастауыш сыныптарын, яғни біз жақын орналасқандықтан осы оқушыларды, қазақ сыныптарын ашып, осы оқушыларды біздің мектепте білім жалғастыруға қолдау жасаған Ольга Владимировна болатын. 2-4 сынып оқушылары біздің мектепке ауысып келіп, оқу жылын біздің мектепте тамамдады. Келер жылдан бастап, яғни 1-ші сыныпқа өзіміз ең алғаш рет қазақ тілді, яғни мемлекет тілде оқытылатын сыныптар ашылып, бүгінгі күнге дейін, яғни оқушылар, балалар мемлекеттік тілде және орыс тілде оқытылып жатыр. Осы жылы, 2008 жылы тағы да бір үлкен өзгеріс болады. Ол біздің гимназия үлкен бірлестікке қосылады, ПАС жобасына қатысып, яғни республика бойынша Гёте институтының серіктестігіне айналады. Бұл жобаның мақсаты, яғни оқушыларға неміс тілін оқытуда қолдау көрсету, көмек беру. Бұл жерде біздің оқушыларымыз жазғы демалыста, яғни неміс тілін игеру мақсатында жобаға қатысатын, олимпиадаға қатысатын оқушылар, яғни 3 апталық Германиядағы жазғы лагерлерде демалып, өздерінің жаңағы білімдерін ұштайды. Сонымен қатар, ПАС жобасының тағы да бір беретін мүмкіндігі, яғни бұл кабинетті жабдықтауда, жаңа технологиялармен жабдықтауда өз үлесін қосып отыр бүгінге дейін. 2010-11 оқу жылында нөмір 3-ші гимназия директоры болып, Мукашева Бейбіткүл Ұзақбайына тағайындалды. Бейбіткүл Ұзақбайына осы уақытқа дейін директордың оқуысы жөндегі орынбасары болып жұмыс атқарды. Мектептің, яғни тарихмен, жұмысымен, бағдарламасымен толық таныс, білікті маман. Осы мектептің даму бағдарламасын және өзінің дәстүрлерін алға тартып жұмысын жалғастырды. Ең алғашқы болып үлкен жобасы 2013 жылы, яғни Айтымар хореографиялық би ансамблін ашты. 40-тан аса оқушылар осы, яғни ұлттық өзіміздің құндылығымызды, би өнерін сусындауға мүмкіндік алды. Бүгінгі таңда Айтымар би ансамблі үлгілі хореографиялық ансамбль болып есептеледі. Ол да біздің мақтанышымыз, қаншама өнер майталмандарын тәрбиелеп отыр. Жетекшісі Мукашева Айгерім Ураловна. 2014 жылдан 2019 жылға дейін, яғни біздің гимназия
пилоттық мектептердің бірі болды. 30 пилоттық мектептердің. Сонымен қатар Қарағанды облысында Киевка мекені қосылды. Міне осы 30 пилоттық мектеп жаңартылған білім мазмұны бойынша апробацияға, яғни апробацияны өтуге жаңағы алдыңғы қатарлы осы бағдарламаны игеріп, басқа мектептерге білім ордаларына көмек ретінде, яғни өз жұмысын бастады. Бұл жерде алдыңғы енді ұстаздарымыз осы жаңартылған білім мазмұнын игеруде үлкен үлес қосқан, оны таратуда, насихаттауда жұмыс жасаған Ирина Сергеевна Битнер, Мусина Күлтай Шамиловна, Исина Сара Картабаевна, Аймухан Василь Мухаммедкалиевна, Каунева Ольга Анатольевна. Мектептің тарихында тағы ең бір дәстүр бар, яғни мектеп түлектері қайтып келіп, осы мектепке жұмыс жасайды. Яғни мұғалім болып келеді, түрлі лаборант болса да, яғни өзінің мектебіне сондай бір патриоттық сезіммен келіп, жұмыс жасаған осындай бір үрдіс бар, сабақтастық деп айтуға болады. Мектеп бітіргеннен кейін, үлкен өмір жолынан кейін, өздерінің балаларын осы мектепке міндетті түрде, осы мектепте білім алсын деген ниетте болады. Осы мектепке қайта келу, қайта өздерінің ұстаздарымен қауышу, осы ғимаратқа қайтып келу сияқты осындай үрдістің нәтижесінде бүгінгі күнде бірнеше, яғни отбасылық династиялар, 4-5 яғни династиядан өткен яғни түлектеріміз бар, немерелерін әкеліп жатқан түлектеріміз бар. Бұл да бір мектептің ерекше бір дәстүрі деп айтуға болады. Енді ардагерлерге аталатын ардагерлерді атап кететін болсақ, біздің мектебіміздің бір өзі ерекше құндылығының бірі ардагерлермен үнемі байланыста болу, ол кісілерді қолдау, ол кісілермен әртүрлі іс-шаралар өткізу, яғни осы күнгі сен жалғасын табуда. Міндетті түрде жылына үлкен екі кеш өтеді. Бұл бірінші қарттар күні не орай өткізілеміз біз, яғни ардагерлерді құрметтеп мектепке шақырып, балалар өздерінің концерттік бағдарламаларын, сый-сияпаттарын дайындайды. Оның алдында үлкен, яғни жәрмеңке өткізіледі ата-аналардың қолдауымен. Содан екінші кеш бұл, яғни осыдан 25 жыл бұрын, яғни түлектердің бастамасымен, түлектердің идеясы деп айтуға болады, жаздың, яғни маусым айының бірінші сенбі күні түлектер кеші өтіп отырады жыл сайын. Түлектер кешіне міндетті түрде біздің ардагерлеріміз шақырылады. Бұл ардагерлерді құрметтеу, ол кісілерге ықылас ілтипатын білдіру түлектердің, яғни өздерінің бастамалары. Міндетті түрде әр жылғы түлектер келіп, өздерінің ұстаздарын шақырып, сол күні кездесіп, еске алып, үлкен құрметке бөлейді. 2001 жылы тәуелсіздігінің 10 жылдық мерекесіне орай тағы да бір үлкен іс-шара өтеді. Бұл мектебімізде бірінші қабатта мұражай ашылуы. Мұражайдың ашу идеясы, оның яғни толықтай жабдықталуы мектептің түлегі Валерий Ефимович Питецкий қолға алады. Өзі басынан бастап осы идеясын жүзеге асырады. Оның ішінде бұл мұражайдың ішінде, яғни осы мектепте істеген ұстаздардың портреттері, осы мектепте өткен іс-шаралардың, яғни өткен әртүрлі шаралардан жиналған альбомдар сақталған, осы мектепке келген қонақтардың, яғни өзінің ізгі тілек ниеттері білдірген жеке альбом, осы мектепте яғни түлеп ұшқан жауынгер, яғни ауған соғысының жауынгері Геннадий Геннадьевич Кузнецовтың бұрышы орын алып тұр. Одан тағы да, яғни Ұлы Отан соғысының ардагері
бүгдинанын бұрышы орын алып тұр. Яғни осы мектепте жалпы барлық қандай іс-шаралар өтілді, қандай яғни жетістіктерге жеттік, олимпиада жүлдегерлері, спорт жүлдегерлері, олардың марапаттары барлығы сақтаулы. Әр жылғы түлектердің жеке өздерінің, яғни сынып-сыныппен өздерінің сыныптық фотолар сақтаулы. Жыл сайын келген сайын өздерінің, яғни мектептегі тарихмен, мектептегі өмірімен танысуға, қайта еске алуға мүмкіндік алады. Жетістікке жеткен әрине мектеп түлектері өте көп. Оның барлығын айтып тоқталу мүмкін емес. Себебі 80 жылдық тарихы болғаннан кейін әрине түлектер де көп. Жетістікке жеткен үлкен қызметте отырған, қызмет атқарған түлектеріміз өте көп. Енді ішінде бірегейі деп айтып өтсем, яғни бұл осы Қарағанды қаласының әкімдігінің басшылығында жұмыс жасаған, қызмет атқарған, яғни Шаймерден Оразалинш Оразалиновта ағамызды айтып кетуге болады. Ол кісінің жалпы яғни қаламызға, қоғамға сіңірген еңбегі өте үлкен. Ол кісі яғни біздің мектебіміздің түлегі деп мақтан етіп айтамыз. 65 жылдыққа дейін ол кісі үзбей келіп отырды түлектер кешіне. Өте көп кездесулер, өте көп жаңа дөңгелек столдер өткен ол кісінің қатысуымен. Енді бұл әрине соғыс жылынан кейінгі ашылған мектеп болғандықтан кадрлар жағынан өте қиын болды. Бұл кездегі яғни алғашқы директорларымыз өте қиын кезеңнен өтті деп айтуға болады. Дегенмен де кадр таңдауда Лев Наумычтың енді кейінгі жаңағы ардагерлеріміздің әңгімесі бойынша өте керемет талғаммен іріктеп алатын кісі болған. Сол яғни кадрды таңдауда, адамды тануда сондай бір өзінің ерекшелігі болған деп айтады. Ол кісі таңдаған кадрлар яғни шындалып біраз жылға шейін жұмыс жасаған. Яғни басқа қиындыққа шыдайыма кет қалу деген болмаған. Ол кісі тәрбиелеген кадрлар өсіп өнген, орынбасары болған, немесе жаңағы білім басқармасына жұмыс ауыстырған. Хулигандар мектебі деп те кейбір жердегі атайды екен. Өйткені ұлдар болған ғой, сондай бір қиын балалармен жұмыс жасаған ғой негізі. Ұлдар ғана. Оның көбісі қиын болған сондай тәртіп жағынан кішкене жаңағы кейбірі мысалы толық емес отбасы мысалы әкелері жаңағы соғыстан қайтпаған сияқты, иә сондай отбасылар, оның сондай қиын балалармен жұмыс жасап керемет үлкен жетістіктерге жеткізген сол балалар тәрбиелеуде, білім беруде. Сол жаңағы алғашқы балалардың ішінен бір қатары оқу үздігі болып бітірген. Ең көп істеген жаңағы 38 жыл кім? Аграновский қызмет атқарған, нағыз осы мектепке беріліп, мектептің тынысын таңын атырып, кешін батырған адам ғой. Одан кейін Работегова. Біздің өзіміздің жаңағы көп балаларды айтатынымыз осы Аграновскийді айтамыз, Работегованы айтамыз, Мукашева. Одан кейін қазір Күлжанбекова. Қазіргі таңда төртінші директор деп атаймыз, ал алдыңғы жаңағы ең басындағы болған директорлар енді ана ғимаратта болғаннан кейін ба, көп айтыла қоймайды. Бірақ ол кісілердің жаңағы суреттері мұражайда орналасқан, бірақ олар туралы ақпаратымыз аз. Көбінесе себебі енді Аграновский көрінсе жаңағы физика, математика жағын жақсы бастап жаңа бағдарламамен оқытқан. Жаңағы электрониканы күштілеп жаңа кабинеттерді жабдықтаған ғой, соған қарай кабинеттерді. Сосында жаңағы токарлық, слесарлық кабинет осы 2015 жылға шейін болды ғой деймін. Ол кезде Николай Иванович Брусенов деген пән мұғалім қызмет атқарып отырды. Сол кезге дейін бұл жаңағы станоктар болды. Оны көрдік. Кейіннен яғни мектептің жаңағы проектный мощность дейміз ғой, қуаттылығы енді артып кеткеннен кейін кабинеттер керек болғандықтан маман жоқ, оны әрқай жұмыс, ол кабинет өз жұмысын тоқтады да жай оқу кабинетіне ауыстырдық.